Ассалаумағалейкум қазақ елі. Біз Мәдина қаласында екінші күн. Бүгін бізде экскурсия. Қажылармен бірге иншалла Құба мешітіне барамыз. Одан кейін Құран зауытына барамыз. Одан кейін Ухудқа барамыз. Одан кейін Хурма бағына барамыз. Таңғы сағат 7 қазір Мәдина қаласында. Иншалла барлығымыз жиналдық. Енді жолға шығамыз. Жол бойы енді қажыларға барлық тарихи жерлерді көрсетіп, соны баяндап, айтып беру біздің міндетіміз. Иншалла соны Алла қаласа жолға шығып баратырмыз. Құба бөлек бір ауыл болған, бөлек мекен болған. Қазір Мәдина шаһарының ішіне кіріп кеткен. Біз қажылармен Құба мешітіне келдік. Мына жерден қазір көрінбейді, жүріңіздер, көрсетем. Былай шығамыз ба? Жарық Құба мешіті осы. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, кімде-кім үйден дәрет алып шығатын болса, сосын Құба мешітіне келіп 2 ракат намаз оқитын болса, ол кісіге умра жасағанның сауабы жазылады дейді. Біз әлі Меккеге барған жоқпыз, умра жасаған жоқпыз. Бірақ сондай мүмкіндіктер бар, умраның сауабын алатындай. Бұл Құба мешітінің ерекшелігі ислам тарихында алғаш ең бірінші салынған мешіттердің бірі. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің мүбарак қолымен алғаш іргетасын қалаған мешіттердің бірі. Мына тұрған өзбек ағайындар, мына жерде индонезиялықтар, малайзиялықтар, әйелдер осы жақтан кіреді, еркектер ар жағынан кіреді. Қазір көптеген реконструкция болып мына жерде. Баяғыда автобус тоқтайтын жері ар жақта болатын еді мешіттің. Қазір бер жағында жасап қойыпты. Алаңқай, машалла, Алла берекесін берсін. Ал кеттік 2 ракат намаз оқу. Мәдинада намаз оқу 1000 сауап дейді ғой пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Мәдинаның өзінде болған, Мәдинаның өзі емес, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның мешітінде 1000 сауап. Ал егер де Құба мешітіне келсеңіз, ондай сауап жоқ. Кәдімгі обычный мешітке келгендей сияқтысыз. Бірақ Құба мешітінің ерекшелігі сол, үйден дәрет алып шыққан адам 2 ракат намаз оқыса, ол умра сауабын алады. Күшті ғой, ә? Бір қазақ айтады, өткенде бір келген кезде. Мә, сонда күшті осы жақтың арабтары, немесе мен осы жақта тұрсам, күнде дәрет алып, күнде осы жерге келіп, күнде умраның сауабын алатын амал жасайтын едім. Мен енді иншалла дедім енді. Бірақ адам айтады көп жағдайда. Бірақ іс келген кезде ондай жасамайды. Өкінішке орай. Қолда бар алтынның қадірі жоқ қой. Ондай мүмкіндіктер қайда. Енді Алла тағала ниетке қарай береді ғой. Сол умраның сауабын алайықшы деп келіп отырмыз. Керемет. Мына міне ерекше киімдермен бұлар индонезиялықтар. Индонезияның тағы бір ерекшелігі киімі, сосын бойы. Біз олардың жанында Кинг-Конг сияқтымыз ғой. Кейбір жағдайда. Аяқ киім шешеміз. Міне Құба мешітіне келдік. Алхамдулилlah. Бисмилла деп кіреміз. Аяқ киімді қоясыз ғой. Аяқ киім қояды мына жерде болатын еді, алып тастапты. Мына жаққа барып намаз оқимыз. Бисмилла. Дәрет бар. 2 ракат. Аллаху акбар. Қажыларымыз осы Құба мешітінде 2 ракат намаз оқып алды. Аллаға шүкір, умраның сауабына кенелдік деп ойлаймыз. Алла тағала соған бізге жазуды нәсіп етсін. Енді қазір біз Құран зауытына барамыз. Ал кеттік иншалла. Біз қажылармен автобуспен Ухудқа келдік. Ухуд тауы. Жалпы көрсеңіздер болды мына жерден. Ухуд тауы. Бір кішкентай ғана бір дөңбешік емес, үлкен кәдімгі тау қырат. Ойлаңыздар, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Ухуд туралы өте көптеген хадистер келеді. Мысалы, жаназаға байланысты. Кімде-кім жаназа оқитын болса, қатысатын болса, оған Ухудтай сауап береді. Мынаның бәрі Ухудтай осындай сауап. Ойлаңыздаршы. Кімде-кім оны жерлесе, тура сондай Ухудтай болады. Немесе пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Ухудты ұстап айтқан: Ухуд
бізді жақсы көреді, біз де Ухудты жақсы көреміз деген пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Одан кейін Ухудтың тағы да бір ерекшелігі, осы жерде үлкен бір шайқас болған. 70 сахаба қайтыс болған. Хамза радиаллаху анху ең сондай бір Алланың арыстаны деген атаққа ие болған сондай бір керемет пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам көкесі осы жерде осы Ухудта қайтыс болады шайқаста. Мына көріп тұрғандарыңыздай кішкентай ғана жота үстінде адамдар, бұлар садақшылардың жері дейді. 50 садақшы тұрған жер. Халид ибн Валид осы жерде әлі сол кезде ислам қабылдамаған кезде ойсыра мұсылмандар жеңіліске ұшыратып, жеңіске жетіп, мұсылмандар пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабалармен осы Ухудта өрмелеп қашып үлгерген, аман қалған. Осындай бір жерге, тарихи жерге енді қазір Алла қаласа қажыларға бәрін түсіндіріп айтып береміз. Жалпы осы таулар, Мекке, Мәдинадағы таулар өте ескі таулар. Біздің мысалы Алматыдағы таулар, бұлар жас тау деп есептеледі. Бұлар ескі тау деп есептеледі. Одан кейін Ухуд туралы пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Ухудты қолымен ұстап айтқан: Ухуд бізді жақсы көреді, біз де Ухудты жақсы көреміз деген. Біз қазір хурма бағына келдік. Аллаға шүкір, бүкіл қажылар міне артында келе жатыр. Мына бағана Құран зауытына барамыз деп едік. Өкінішке орай кіре алмай қалдық, өйткені адам өте көп, кезек, бір жарым сағат кезек күтесіздер деді. Бізде енді физически уақыт болмайды, өйткені автобустар уже өзінің уақытын тәмамдап, ары қарай бізді тастап кетіп қалуы мүмкін. Сол себепті келіскен уақытпен жүру үшін Құран зауытына кіруге мүмкін болмады. Енді ол ештеңе етпейді, иншалла бір келесі жол келіп көрсетермін. Ал қазір мына хурма бағына келдік мына жерде. Жалпы Мәдина қаласында хурма бағы өте көп, бірақ басты хурманың шығатын жері Мәдинаның іргесінде 50-60 километр жерде орналасқан үлкен плантациялар бар. Бұл айтқан кезде Араб, осы Сауд Арабияның қомақты хурманың шығатын жері Мәдинаның өлкесінің сыртында орналасқан. Бірақ бұл мынандай частный туристерді қабылдайтын сондай бір әдемі хурма бағы ретінде орналастырған жерлер бар. Міне қарасаңыздар, қараңыздар. Тапчандар, дивандар барлығы орналастырып қойған. Қажылар келіп, сол жерде отырып шай ішеді, уағыз насихат айтады, сәл демалады. Хурманың көлеңкесінің астында отырып, әңгімелесіп, шүйіркелесіп шай ішеді. Біздің де қажыларды алып келдік осы жерге, иншалла, көрсін. Өте әдемі жер. Енді хурма деген бір экзотика ғой. Қазір хурманың науқаны уже бұлай бітті. Тамыз айының ортасы аяғына дейін бүкіл науқан бәрін жинап алады, орып. Байқасаңыз үстінде уже кесіп алып қойған. Жаздың ортасы аяғына қарай бәрі пісет, шілденің аяғында. Қазір уже хурма жоқ. Міне әжуа. Пайғамбардың әжуасы, Мәдинаның әжуасы деп айтылады. İnşallah. Bu yan ya. Okey. Tamam. 1 kilo kam beraylik? 1 kilo 60. 60? Qimmat qo'y. Toza 60. Qimmat qo'y. Asli Madina qimmat. Qimmat qo'y. Asli Madina qimmat. Madina qo'yg'ini qimmat. Biz dag'ana Madina meshitining janida ajvani ko'rdik. O'sinday sapaдағы 25 riyal, bu 60 riyal deydi. Bular arablarмен sabr axi, sabr. Arablarмен savdolashib kerak. Bu endi arab emas. Индонезийский бір нәрсе. Шиқылдату керек қой сабыр. Мыналар да мына әжуа. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жақсы көрген. Мыналарға қарағанда әжуа неге жалпы арабтар әсіресе пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жақсы көрген? Бұл қатты тәтті емес, не приторный. Жеген кезде кәдімгідей желіне береді, жұта бересің, сосын өте тойымды. Мынау да хурмадан жасаған. Мынаның дәнегі алынған, ішіне миндаль салынған, сырты хурма. Дәнегінің орнына миндаль салады, сыртын ақ шоколадпен қаптайды. Осындай тәттілер бар. Үйге алсаңыздар болады, әртүрлі. Қара шоколад, ақ шоколад. Мына жерде де ақ шоколад. Сіздер сияқты осы шүйіркелесіп шай ішіп отырып, мына жерде шын демалатындай жағдай жасаған ғой. Олар айтады, мысалы, даже мұнай болмай қалса да бізге хурмада жеткілікті дейді.